Павлодарда екі шақырылушы облыстық әскери комиссариаттан қашып кетті. 23 пен 20 жастағы жігіттердің 3-ші қабаттан секірген сәті бейнебақылау камерасына түсіп қалған. Міне, бұл жігіттердің әскери комиссариаттағы 3-ші қабаттың терезесінен секіріп түскен кезі. Жастардың әскерден босатылуына заңды негіз болмаған және облыс әкімдігінің жиналу пунктінен заңсыз кеткен. Қазір қылмыстық кодекстің 387-ші, яғни заңды себепсіз әскери қызметтен бас тарту бабы бойынша тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Сондай-ақ 16 тәулікке бас бостандықтарын шектеуі мүмкін. Үшінші қабаттан секіргендердің бірінің аяғы сынып, жарақатталып Павлодар қаласының нөмірі 1-ші қалалық ауруханасында жатыр. Ал екінші қашқын әлі табылған жоқ. 2 мая 2021 года. Жоғары қабаттан құлаған кезде олардың бірі аяғын жарақаттаған, заңды себепсіз әскери қызметтен бас тарту бабы бойынша әскерден қашқан азаматтарға 1000 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынуы мүмкін, немесе түзету жұмысына салынып 400 сағатқа дейінгі уақытқа қоғамдық жұмыспен айналысуы ықтимал.